Үздік студенттік шығармашылық ұжымдарының өнерін тамашалауға мүмкіндік туды. Фестивальге өңірімізден және Ресейдің Орынбор облысынан жоғарғы оқу орындарының студенттері мен колледж оқушылары қатысып жатыр. Өнерлі жастар музыка, хореография, театр секілді жанрлар бойынша 100-ден астам номер ұсынбақ. Шараны ұйымдастырған облыстық ішкі саясат басқармасы өкілдерінің айтуынша, Ақтөбе фестивалі енді дәстүрлі түрде жыл сайын өтетін болады. Негізгі мақсат дарынды жастарды қолдау. Өңіріміздегі студенттердің арасында шығармашылықты өзара бір көшбасшылық дағдылықты дамыту мақсатында сонымен қатар Орынбор облысынан делегация келіп отыр осы шараға. Өзара жаңағы ынтымақтастықты нығайту мақсатында осы шара үлкен бір септігін тигізеді деген ойдамыз. Ақтөбеден байқауға 8 колледж бен 4 жоғарғы оқу орны қатысып жатыр. Солардың бірі бүгін Мұқағали Мақатаевтың «Қош махаббат» пьесасын сахналайды. Біздің жаққа жылдың аяғы көктем, сондықтан бір көктемдік сезімдердің бірі еді махаббат қой. Сондықтан осыған ұқсас бір пьеса алып келейік дедік. Сондықтан тағы да бір айта кететін нәрсе бұл көрермендерге жақсы өтетін нәрсе. Я махаббат темасы өте күшті өтеді, чем психологияға қарағанда. Ақтөбе фестивалі екі күнге созылады. Өнер сүйер қауым үздік студенттік ұжымдардың өнерін тамашалауға мүмкіндіктері бар. Лағат Арғынұлы, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.